Павлодарда есірткіге қарсы үгіт-насихат айлығы басталды. Айлығы аясында әртүрлі шеберлік сағаттары мен спорттық шаралар жоспарланған. Солардың бірі Ертіс жағалауында өтті. Ел бойынша халықаралық есірткіге қарсы күрес күніне орай ұйымдастырылып отырған спорттық ойындар мен шеберлік сағаттар қоғамның барлық өкілдеріне бағытталған. Айлықтың басталуына орай Ертіс променад сахнасында әртүрлі буын өкілдері жиналып, шафл бағытындағы заманауи би үлгісін үйренуге тырысты. Осы жаз айларында таза ауада өткізіліп жатқан шаралар бұл Павлодар, Ақсу және Екібастұз қалаларында, ірі қалалар Павлодар облысында осы салауатты өмір салтына жетектеу жаңағы есірткіге қарсы болып жатқан шараларға арналған шаралар. Бұнда тек қана жастар ғана қатыспайды, кез келген қала тұрғындары келіп қатысып, өз көңілдерін көтеріп, жаңадан өзіне спортқа баулу, өзін жаңадан осы жаңа қырынан білу мақсатында жасалып жатқан шаралар. Заманауи бидің қырсырын үйретуге кәсіби мамандар да келді. Би тек қана көңіл көтеру емес, жанның тазаруы. Хореографтар заманауи биді игеруге деген ұмтылыс көбейет деген үмітте. Сегодня я наблюдаю. Павлодарда жастар көп екенін білемін. Олардың барлығын осындай шараларға атсалысуға шақырамын. Оларды билеуге шақырамын. Би деген адамның рухани халі. Потому что танцы это нечто большее, чем увлечение. Почему? Потому что это душевное состояние человека. Есірткіге қарсы айлық аясында бұдан да өзге көптеген ауқымды шаралар ұйымдастырылады. Жанасыл Серікбол, Кристина Касперович, Аман Байымбет, Ертіс ақпарат.